Бұл аптада Ақордада Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Марат Тәжиннің төрағалығымен рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы өтті. Онда бағдарламаны іске асырудың 2,5 жыл ішіндегі қорытындылары қаралды және алдағы кезеңнің міндеттері талқыланды. Қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру жұмыстары үкіметтің кезеңдік іс-шаралар жоспарына сәйкес жалғасуда. Орфографиялық, әдістемелік, терминологиялық және ақпараттық жұмыс жөніндегі 4 топ жұмыс істейді. Жаңа гуманитарлық білім жобасы бойынша Кембридж университет пресс, Оксфорд университет пресс және басқа да ірі халықаралық баспалармен ынтымақтаса отырып, философия, саясаттану, дүниежүзілік тарих, экономика, әдебиет теориясы, халықаралық құқық, ориенталистика, педагогика және басқа да ғылымдар бойынша 48 оқулық қазақ тіліне аударылып шығарылды. Бұл жұмысқа жоғары оқу орындарының білікті оқытушыларынан, редакторлардан, аудармашылар мен лингвистерден құралған 300-ден астам маман қатысты. Оқулықтар еліміздің 113 жоғары оқу орнына жеткізілген және оқытушылар мен студенттердің жоғары бағасына ие болуда. Олардың электрондық нұсқалары еркін оқу үшін Қазақстанның Ашық университеті порталында орналастырылды. Туған жер жобасы бойынша 10 мыңнан аса меценаттың қатысуымен 1800 мәдениет, білім және спорт нысаны жаңадан салынып, 1,5 мың нысан қайта қалыпқа келтірілді. Жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет жобасы бойынша тарихымызда тұңғыш рет қазақстандық поэзия мен проза антологиясы Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылып жарыққа шығарылды. Оның халықаралық таныстырылымы 42 айында басталады. Қазақстанның киелі географиясы жобасы бойынша 28 тарихи нысан қайта қалыпқа келтіріліп, ауқымды ғылыми зерттеу жұмысы жүргізілді. Отырар және тамғалы визит орталықтарының құрылысы аяқталуда. Тарихи мәдени мұра нысандарын қорғау және пайдалану туралы заңнамалар жетілдірілуде. Осы тұста рухани жаңғыру бағдарламаларын орындау бойынша көшбасшы Түркістан облысында салада атқарылып жатқан іс-шара жоспарымен өңірдегі штаб меңгерушісі Бақшан Әшірбеков айтып берді. Рухани жаңғыру бағдарламасы бүгінгі таңдағы ел үшін маңызды бағдарламаның бірі. Сондықтан да бұл бағдарламаның жүзеге асуы бойынша арнайы ұлттық комиссия құрылған. Осы бейсенбі күні ұлттық комиссияның отырысы өтті. Оған төрағалық еткен Тәжин Марат Мұхамедқазыұлы болды. Жалпы ол ұлттық комиссияның отырысында бүкіл облыс бойынша атқарылған жұмыстардың соларға баға беріліп, қай өңірде қандай жетістік бар, қай өңірдің қандай кемшілігі бар, соның бәрі талқыланды. Жалпы алған кезде біздің Түркістан облысының жақсы баға алды деп айтуға болады. Өйткені біздің облыста жүзеге асқан тарихи мультфильмдер, бұл енді киелі орындарды дәріптеу үшін, киелі орындар туралы халыққа жеткізу үшін, соны жастардың санасына сіңіру үшін біздің облыста бірегей сондай жоба қолға алынды. Сол жобаның нәтижесінде бүгінгі таңда 7 мультфильм түсірілді. Ол 7 мультфильм бүгінгі таңда республикалық бүкіл арналарда көрсетілді. Сонымен қатар біздің облыстағы кітапханаларда, мәдениет үйлерінде, ауылдық клубтарда сол ауылдың жасөспірімдерін жинап арнайы көрсетілім ұйымдастырылды. Міне осы жобаға ұлттық комиссия тарапынан оң баға берілді. Өйткені біз осы уақытқа шейін шетелдің мультфильмінің кейіпкерін біздің балдарымыз басты кейіпкер қылып соған бой түзеп келді. Енді өзіміздің Қажымұқан атамыздың, өзіміздің Әл-Фараби бабамыздың, өзіміздің Ордабасыдағы елдің татулығы туралы сондай көркем әдемі анимациялық фильмдер елге ұсынылды. Міне осыған жақсы баға берілді. Сонымен қатар біздің облыста бүгінгі таңда енді кітап шығару жағынан да көп жақсы жетістіктер жұмысқа атқарылды. Енді оңтүстіктің аңыз әфсаналары ең құнды кітап деп өзім ойлаймын. Ол кітаптың ішіне 364 аңыз кірген. Енді сол аңыздың барлығы бүгінгі таңда арнайы бұйрық шығарылып, біздің облыстағы 386 кітапхананың бәріне жеткізілді. Яғни әрбір ауылдың тұрғыны сол ауылды кітапханаға барып, біздің өңірге қатысты, облысқа қатысты бүкіл аңыз әпсенімен танысуына болады. Соның негізінде өз еліне деген мейірімі, еліне деген өзінің қуанышы арта береді деп ойлаймын. Жалпы ұлттық комиссияның барысында мынау Отырар ауданындағы визит орталығы туралы көп оң пікір айтылды. Өйткені былтырғы жылы басталған нысан
осы жылы енді құрылыс аяқталды, қазір абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол визит орталығының негізгі мақсаты сол отырар оазисі, тарихқа бай, үлкен ғұламалар шыққан өлке, сол өлкенің тарихын бізде сөздің ашығы біздің халқымыз олардың біле бермейді, Әл-Фарабидің жалпы туындыларының көпшілігіміз хабарымыз жоқ. Келесі жылы сол бабамыздың 1150 жылдығы болады туғанына, соған енді үлкен іс-шара ұйымдастыру жөнінде тапсырма берілді. Жаңа отырар ауданындағы құрылған визит орталығы енді ол жерде арнайы мұражай болады. Онда біздегі тарих, этнография, археология, салт-дәстүрімізге байланысты бүкіл сонда зерттелген дүниелер соның өзінде екі қабаттағы арнайы мұражай болады. Астында сол қалпына келтіру шеберханалары болады, қорды сақтау орындары болады. Сол жерде ғалымдарымыз келіп арнайы жатып, жаңағы 16 орындық қонақ үй бар, сонда жатып сол жерде зерттеу жүргізуіне болады. Сонымен қатар визит орталығында 80 адамға арналған лекция залы бар, яғни кез келген туристік топ сонда кіріп, сонда қатысып, жаңағы ғалымдардың өз аузынан біздің тарихқа қатысты дүниемен танысуына болады. Негізгі міндеті бағдарламаның біздің елдің, біздің халықтың өзінің тілін, тарихын, дәстүрін, салт-ғұрпын білуге бағыттау. Сонымен қатар мынау заманауи жаһандану дәуірінде басқа әлемдік топтардан қалып кетпеу мәселесі маңызды болып тұр. Сондықтан да бұның енді мынау бөлімі орындалмады деп айту қиын, өйткені жұмыс көлемі өте ауқымды, өте кең. Ең басты мақсатымыз адамдардың санасын заманауи бағытқа, яғни адамдардың әлемдегі болып жатқан өзгерістерді қабылдай алу, содан өзіне пайдалы дүниені табуға бағытталған. Осы мүмкіндікті пайдаланып отыра мен жастарымызға айтқым келіп отқаны, тіл үйрену мәселесі ол бүгінгі таңдағы ең өзекті мәселенің бірі. Абай бабамыз өзінің қара сөздерінде айтқан, тіл білсең сен олармен тең дәрежеде боласың деп. Сондықтан әлемнің тілін біз үйренуіміз керек. Әрине, ең бірінші мемлекеттік тіл біздің қазақ тілімізді біз біліп, оны әрбір адамның өзінің бір жанында сүйетін болу керек. Ал басқа қарым қатынас жасау үшін орыс тілді, ағылшын тілді біздің азаматтар үшін керек. Сондықтан да мен мына жастарға айтайын дегенім, бүгінгі таңда әлемде 1,5 миллиард халық ағылшын тілімен сөйлеседі. Бизнестің тілі ағылшын тіл. Туризмге барсаңыз ағылшын тілді меңгеруіңіз керек. Сондықтан осы тіл үйрену мәселесінде бүгінгі таңда енді біз соған бағыт аударсақ, біздің облыс халқының қазіргі таңда 14.6% ағылшын тілін меңгерген. Міне осы көрсеткішті көтеру бүгінгі таңдағы ең маңызды мәселелердің бірі деп есептеймін.